Ассаламу алейкум, ағай, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Тұрсынбек Қабатов кейінгі сұхбатында мен мәдениетті қолдау жылында жарыққа шыққан адаммын деген еді. Сонда өйтіп-бүйтіп танылғанмын деп әзілдеген. Былай қарасаң, науқан еді ол. Бірақ бір адамға болсын пайдасы тиген. Қарадомлақ деген акция болған Роза Рымбаева екінші ұлы Мәдидің босануын осы акцияға орайластырып бала тууға тамаша жарнама жасаған еді. Науқан бұл. Биылғы жастар жылын былай алып қарасаңыз, ол да науқан. Демек жұмысты дұрыс үйлестірсе, талай жастың томағасын сыпыруы мүмкін ғой. Мүмкін. Ендеше биылғы жастар жылында қандай істер қолға алынады? Біле жүрейік. Жастар үшін биыл 24,6 миллиард теңгені бюджеттен жырып береді. Бұның ішінде жас кәсіпкерлер бағдарламасына 10,7 миллиард теңгені бағыштайды. Бұл дегені кәсіпкерліктің негіздеріне 15 мыңға дейін жастарды үйрету. Бизнес жоспар жазудан бастап, сол істің тәуекеліне бас тігіп, машақатынан бас алып қашпауға дейін үйретеді. Екіншіден 3 миллион теңгеге дейінгі гранттардың 200-ін жастарға бермекші. Жас болғанда да ел жұртқа жоқ инновациялық, бизнес жобаларды ұсынғандарға береді. Бұл болма, жаңа бизнес идеяларды қолға алу үшін 9000 мемлекеттік грантты тағы да ұсынады. Гранттар бағана сөз еткен кәсіпкерлік негіздері курстарын оқып тауысқан, қысқа мерзімді кәсіби оқу немесе техникалық білім алған жастарға беріледі. Еңбек құралдарын төрттілік малды керек жарақты алу үшін беріледі. Сосын еңбек бағдарламасының аясына 10 мыңға дейін жасты тағылымдамамен, яғни практикамен қамтуды жоспарлап отыр. Алған мамандығы бойынша 6 ай бойы керек тәжірибені алу үшін. Еңбек дегеннен шығады, осыған ол жастың да қосары бар екен. Былтыр мұнай сервисі саласындағы компанияға 200 дәнекерлеуші керек болып қалды. Іздеген Қазақстанның ой қырына сұрау салып жатып, 36-сын зорға тапқан. Соның 6-ауы ғана қазақ болған, қалғаны басқа ұлттың өкілдері. Сондықтан Қазақстанда жұмыс таппай отырмын деген адамға құлағымды кесіп алсаң да сенбеймін. Іздесе істің көзі, шаруаның реті бар негізі. Осы кәсіп дегенде ары қарай ендетсе, Қазақстан жылына 300 мың тонна құс етін тұтынады екен. Оның 40%-ын біз шетелден импорттаймыз. Нарық бос жатыр. Сондықтан бауыржан мынадай жол ұсынады. Бір қаздың балапанын 1200-1300 теңгеден алып, 4 ай бақсаңыз, орта есеппен 6000 теңгеден сатасыз. 100 қаздың балапанын 130 мыңға сатып алып, 4 айдан кейін сатсаңыз, 600 мың теңге пайда табасыз. Егер 400 қазды 4 ай бақсаңыз, 2,400,000 теңге ақша қалтаңызда. 400 қазды сатып алумен 4 айдағы жем шөбі, дәрі-дәрмегіне орта есеппен 700-800,000 теңге кетеді. 400 қаздан 4 айдағы таза табыс 1,600,000 теңге. Енді осы бизнесті жылдың 4 мезгілінде жүргізіп отырсаңыз, жылына ең кемі 5 миллион теңгедей табасыз. Ары қарай кеттік, біздің балаларымыздың ойынға құмарлығы қаншалықты қанып жүр деген сұраққа Фазылбек жауап іздепті. Қазақтың қаймақтары негізінен ауылдан шықты. Неге? Себебі ауылда барынша ойынға қанып өсті. Қала балалары бойына емес, ойына көп салмақ салғандықтан, бәрібір кейісінде тежеліс бар. Әлемдегі ең мықты білім беру жүйесі финдердікі десек, олар жетістікке балалардың физикалық белсенділігі арқылы жеткен. Демек, қазақтың бұл ұстанымын ғылыми тұрғыдан финдіктер дәлелдеп тұр. Ал бізде қалай? Қазіргі балалардың барып жүрген үйірмелері көп жағдайда балалардың емес, ата-аналардың таңдауы. Керісінше балалардың таңдауына қолдау беру керек. Мысалы, балалар арасында сауалнама жүргізіп, не қалайтынын анықтаймыз. Егер футбол жақсы көрді ме, демек бәріміз қолдау беру керекпіз. Әңгіме жоқ, қосыламын. Ал айтылған сөз, атылған оқ, көңілдің күйі қандай болғанымен астасып, сөздер сондай не ащы, не тәтті болып шығып жатады. Сөзге қатысты бір сөз. Бұрынғы апалардан көбіне ашуы келгенде қараңғалығыр, тұқымын құрғыр дегенді көбі сүйтін едік. Ал қазіргілер баласы үн шығарса, үнің өшкір деп, үндемей қалса, тілің байланғыр деп жазғырып бітеді. Зер салсаңыз, бұрынғы қарттардың тұқымын құрғыры өз ұрпағының ұлдарын жұтып не болмаса, қараңғалғыры ұрпағын надандықтың қараңғылығында қалдырған болуы мүмкін. Ашулы кездің өзінде аузыңды мейлінше жақсы сөзге үйрету өзімізге жақсы. Әзірге осы, хош, аман болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.